Барлығыңызға сәлем. Қазір сағат 8:30. И бүгін бізде обучение басталады. Интенсив бойынша бүгінгі күніміз біз таңертеңнен кешке дейін өтеді. Кстати, мен SPF доктор Алтайын SPF-ын қолдандым. Бұның үшін дедім жоқ, бітіп қалды. И если честно, не советую. Шашымды еще осындай алып беріп алдым. Негізінде қазір көп боянбай жүрмін, потому что бетімде алдында Дубайдан кейін көп прыщ шығып кетті. Восстановление болып жатыр мен бетімде. Өстіп рассылка жіберем. Мынау 3000-нан 3300 адамға дейін етичка. Мынау штатив қазір түсіре алсам, обучениеден надеюсь түсірем деп ойлаймын. Сосын мына сумкам осыларды алып шығам. Ноутбукты ұстап кетемін. Үйден шығып жатырмын. Қарағай қандай бет үстінде всегда осылай шығамын. Мынау алдында садақ күлген су, соны қолданып жүрмін. Потому что мынандай галамарт бізде жоқ. Уже барып келдім, собеседованиеға Байзарда болды. Байзардағы бір компания собеседование сөйлесіп, 4 үлкен кафешкілер, ресторандармен жұмыс жасайды, фудкорттар бар екен. Сонымен қатар филиалдар да бар. 4 қалада үлкен. Сонымен енді сөйлестік. Мен таргетпен жұмыс жасаймын. Жақында бастадым таргетті, но көрсеткен результаттарым күшті, сол себепті шақырдық дедім. И бір ошибка жібердім. И бір жағынан ойланып қалдым да, ну ладно, на ошибка хочется деп. Келесіде заты есінде болады, осылай айтпайтыным. Солай әрбір нәрседен бір пайдалы нәрсе алуға тырысу қажет екенін түсіндім. Енді қазір солоға барам. Боянып үлгермедім. Білімді шыңдау мақсатында обучение едім. Тұрып съемка кетіп жатыр. Бірінші күн сабағы сағат неше болды? Қазір 11-ден примерно бір болып қалды сағат. Қазір теорияны өтіп болдық. И разбор жасадық. Қазір десертпен шай ішіне отырық. Жаңа біз нан түсірдік. Енді нан түсіріп жатырмыз. Лимон. Съемка кетіп жатыр по полной яқта. Мына жерде детальная съемка. Мында модельмен көрсетіп рақымын. Мен уже идем. Обучение барлығы өтті. Жақсы өтті. Бірінші күніміз бізде косметикамен, еще модельмен жұмыс болды. Бірақтан қыздар бір жағынан көп болды. Съемка кезінде де бір-бірімізге жағаласып кедергі болып қалды да көбінесе, но жақсы өтті. Бірінші күніміз өтті. Енді бұйырса келесі екінші ертеңгі өтетін съемкамызды және де арғыны өтетін съемкамызбен де тоже бөлісетін боламын. Қайырлы таң. Бүгінгі күн таңертең жаңбыр жауады. Найзағай. Если бүгін жаңбыр жауады тұратын болса, онда бүгін съемка отмена болады. Жаңбыр прям құйып жатыр кәдімгідей. Терезені жауып қояйын. Жаңбыр жауын қойды, бірақтан бізді уже съемканы далада емес, студияда істейтін боламыз. Қалай болатынын әлі айтпады. Или кешегі реферанс бойынша өтетін шығармыз кешегі бізге жіберген. Қазір мен боянайын деп отырмын. Косметичкам алып қойдым. Шым кеп тұрғалдың жоқ, кстати, бірағандай бүтілі болып тұр. Уже биралағаннан кейін, өтіктегеннен кейін жаман құрап қалған. Бальзам жағып қойдым, маслы жағып қойдым, соның өзіне осындай бүтілі болып тұр. Кішкене дейін тарап алам.
И дым өшігіп жүрмейді шығармын. И бүйтіп құлағым артына салып қоямын, потому что маған шашым бүйтіп тұрса неудобно. Сосын бүйтіп салып қойғаннан кейін шашым бүйтіп тұрады. Екінші күн мықты фотостудияда өтіп жатыр. Как көрсетем үшін. Еще осындай. Айна көп екен ішінде. Қазір былай жасайық, бізде 3 модель бағанда примерно осындай кадрлар жасаймыз. Бізде келесі съемка осындай қара диванмен. Съемка. Екінші модель. Келесі съемка. Винтажный. Бізде керекті сипатымен и круассан. Съемка бітті, енді бәрі монтажда отыр. По полной кеткен соткаларына. Да, күшті отыр. Винтаждарды жасап алған. Үшінші болатын съемканың жеріне жатырмыз. Ішіне кірсең, мындай бөлме бар. Мынау неше бөлмелі? Второй тур, 3 бөлмелі. Осындай бөлме бар. Екібазда алды. Қыздармен отырық күтіп, басқа қыздар түсіреді. Бөліп-бөліп түсірген отырық. Съемка бітті. Бәріміз енді сертификат алып алдық. Сертификатында салып қойдым. Есін үйге кетеміз. Пока-пока. Если что, ютубтан қарайсыздар.